Солтүстік Қазақстан облысы қаржы полициясы департаменті бастығының міндетін атқарған Жандос Ахметовтың өліміне екі ресейлік және тағы бір қазақстандық азамат айыпты деп танылды. Қылмыстық іс аяқталып, одан әрі сотқа беру үшін прокуратураға түскен. Айыпталушылар ресейлік азаматтар болғандықтан бас прокуратура арқылы халықаралық сұраулар жіберуге тура келген. Қылмыстық істің ұзаққа созылуы да сондықтан деп түсіндірді мамандар. По уголовному делу қылмыстық іс бойынша үш адам қасақана адам өлтірді деп айыпталып жатыр. Сонымен қатар ату қаруын дайындады деп айыпталуда. Ал олардың қаншалықты кінәлі екендігін соттың өзі бағалайтын болады. Облыстық прокуратура басшыларының айтуынша лауазымды қаржы полицейінің өліміне кәсіби қызметі себеп болған.